Assalomu alaykum do'stlar, sizlarmen Z Qulumbet. Shuni aytayim, bunday video Qozog'istonda muldem yo'q. Imенно qozoqcha varianti. Internetdan, YouTubedan qarab chiqdim, barlig'i o'rischa. Как сесть на шпагат за 30 дней, как сесть шпагат быстро, как сесть в шпагат безболезненно. Ko'pdegan videolar bari o'rischa ekan. Men qozoqcha video muldem topmadim. Сол себепті менде осындай ой келді. Значит, men qozoqcha осындай видеоны бірінші Қазақстанда түсіріп жатырмын, достар. Бұл неткен керемет. Сол себепті мені қолдап отырыңыздар. 30 күнде үйде отырып, шкафқа отырса бола ма? Ешқандай тренерсіз. Әрине, видео арқылы қараймын, YouTube-тағы видеоларды қарап, сөйтіп шкафқа отыруға тырысамын. Ал енді кеттік. Етекте сұрпа бетке лайктарыңыз З Қулымбетке. Міне, достар, қазақша жаздым. 30 күндегі шкафқа отыру. Интерді бастық, көріңіздер, бәрі орысша. Міне шыққан как сесть шпагат за 5 минут. Мен шкабатта осы видеоға қарап жасаймын, то есть әйел профессиональная гимнастика, сол себептен осы екеуін жасаймын. Мынау біреуі білем қалай аталады, біреуі продольный, біреуі андай шкабат, короче, осы екеуін қарап жасаймын. Так что, достар, Қазақстанда бірінші қазақ аудиториясындағы эксперименттік шкабатты түсіретін боламын. Кеттік. Так, енді қазір мен қаншалықты мен отыралады екен шкафқа. Сонымен бірінші майда түсірген видеом, сақалым кәдімгідей ұзын, осы шкафқа максимум осылай отыраладым. То есть бірінші майда шкафқа отырып көрсеттім. Видеоны аяғына дейін қараңыз. Осы бірінші май күні отырған шкафат пен 30 май күні отырған шкафаттың екеуінің результатын видеоның аяғында көрсетемін. Ал енді практикаға жол берейік. Ең бірінші қарапайым разминкалар жасаймыз, денемізді қыздыртамыз. Енді ол разминкаларды мектеп кезінен бәріміз білеміз. Обычный қарапайым разминка, типа басымызды былай. Сонымен, достар, денемізді қыздырып болғаннан кейін шкабаттың разминкасына өтеміз. Сонымен, достар, шкабат жасаудың ешқандай бір құпиясы жоқ, бәрі қарапайым жаттығулар, созулар. Мұны кішкентай кезімізден бәріміз білеміз, YouTube-та толып тұр. Әрине, кейбір нюанстар бар да. Біріншіден, жасаған кезде өзіңізді қатты қинамаңыз, және артыңызда, мысалы, адамдар кере жоқта үстіңізде мыжып, одан кейін безопасность дейді ғой, аяғыңыздың несі үзіліп кетпеу үшін демалып тұру керек. Алдасы құрып отырдыңыз, 2 минуттай, 3 минуттай аяғыңыз ақырын, қатты мыжбай деген секілді. Одан кейін жасап болғаннан кейін демалдыңыз. 30 секундта аяғыңызды демалдырып отырдыңыз, сосын одан кейін демалғаннан кейін екінші жаттығуға көшу керек. Сөйтіп әр жаттығуды өту керек. Сөйтіп поэтапно әр жаттығуды өтіп, ең соңында уже нақты шкабаттың уже несіне, қимылына көшу керек да, уже екі аяғын созып қойып деген секілді уже сөйтіп тұратындай. 1 минут, 2 минут тұрып, уже сосын барып демалып. Бұл нақты правила. Одан кейін YouTube-та видеолар көп, там астына кітап қойып, толтырып кітап қойып алады. И ол кітапты бір-бірден алады. Ол тоже безграмотный, ол олай ше мүлде болмайды. Кімді қараған дұрыс та? Именно профессионалды адамдардың жаттығуларын қараған дұрыс, мысалы гимнастика, балет деген секілді. Сонымен, достар, 1 май күнгі шкабат пен 30 май күнгі шкабаттың результатын көрейік. Сонымен, достар, результат бар. Көріп отқан жастар, мен де көріп отырмын, пауза қойып. Кәдімгі результат бар. Бұл енді бір айда болған результат. И то мен күніне бір рет заниматься еттім, то есть күніне 2 рет заниматься еткен дұрыс деді. То есть таңертең кешке жақын, мен тек қана кешке жақын заниматься еттім. Таңертең енді оразамен ұйықтайсың, түсте бірақ тұрасың дегендей. Короче, базар жоқ. 2 ай, 3 ай займасесек 100% шығатын отырасың. Ойым. Сонымен достар, 30 күнімізде тез көзімізді ашып жұмғанша өтіп те кетті. Бәріміз білеміз, мақсатсыз адам болмайды. Әр адамның өзінің алға қойған мақсаттары бар. Менен осы біраққа қойған мақсатым шкафқа отыру болып келетін. Бірақ бұл мақсатым әлі менің орындалу үстінде. Бұл 30 күн өткеннен кейін де мен мақсатымды жоғалтпай бұл жолмен жалғастыра беремін. Екінші айдан бастап мен басқа мақсат қоямын, бірақ осы шкафат мақсатымды ары қарай жалғастырамын. Енді достар, бұл мақсатқа бәріміз бірге жетейік, бірге бірімізді қолдайық. Сіздердің де қолдауларыңыз мен үшін өте маңызды. Арман мақсатымызға бірге жетейік достар. Сәттілік.